Хай, сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Джаско және мен бүгін Паперио деген ойын ойнайтын боламын. Иә, достар, бұл жерде, короче, басқа біреудің жерін жаулап алуымыз керек болады. Ал біз кеттік, достар. Иә, міне, достар, біздің бірінші ойынымыз басталды. Так, былай жүреміз, былай жүреміз. О, да ну, достар, біз өлтіріп тастадық оны. Біз қазірше 10-шы орындамыз, тоғызға түстік. 10, 11. Так, короче, достар, бұл жерде еще өз жолымызды не кесіп кетпеуіміз керек, өз жолымызға түсіп қалмауымыз керек, әйтпесе өліп қаламыз, иә, достар. А, кстати, достар, менің екінші каналымнан, орысша каналымнан Флешер деген видео шықты, соны қараңыздар, достар. Біз қазірше жетінші орындамыз. Так, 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 былай айналамыз, былай, былай, так, тағы былай, так, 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 былай айналайық, иә, достар. О, достар, біз төрт, ой, екінші орынға түстік, прикиньте, достар. Так, біз бұнда өліп қалмауымыз керек, достар. Қазір опасно болды слишком қатты. Чего? Фейл, достар, өз жолыма өзім түсіп қалдым деп қалдым. Сразу килл жасай алмай қалдық. Так, жерімізді үлкейте берейік. Біз қазірше тоғызыншы орындамыз. Так, мына көршіміз сары екен, тағы да опасный болды қазір, сол үшін айналып кеттік. Так, достар, менің нигім Флешер, иә, достар. Так, мынау әлі жүр былайынан айналып, айналып, айналып. О, достар, килл, бір килл жасадық. Так, мынау, аха саған, аха саған, сен менің жерімді тартып ала алмайсың, если чё. Так, былайынан айналайық. Біз, короче, носорогпыз. Қалай айтса болады, ана бір, ай, түсінген шығарсыздар, иә, достар. Жерімізді ақырындап үлкейте берейік, көп алудың керегі жоқ, өйткені өлтіріп тастауы мүмкін басқа бір ешекбастар бізді. Так, қазір біз төртінші орындамыз. Көршіміз қара екен, қара ма, сұр ма, бір бәле, а, иә, қара екен, достар. Так, біз қазірше төртінші орындамыз, 5% жер. О, үшінші орынға түстік, 5,24% жер біздікі. Енді екінші орынға түстік, достар, прикиньте. За это лайк, достар. Былай не істейміз енді? Жерді үлкейтіп жүре береміз осылай, иә, достар. Достар, менде жаңа телефон, құттықтаңыздар. 485 подписчикке рахмет. Қызылды өлтірдік, үш килл қазірше бізде. Тағы да қара өлтірдік. А, жоқ, бағана, а, бағанағы көршімізді өлтіріп тастадық қой біз, кешірші, брат. Төртінші орындамыз, то есть төрт килл, үшін екінші орындамыз. Так, былайынан айналып жүре береміз, жүре береміз, жүре береміз. Мынаны өлтіруіміз керек, достар, раш етуіміз керек, давай. Так, анау қайда кетіп қалды? Жақында. О, достар, оны басқа біреу өлтіріп тастады. Е, жасыл, өзіңе көп алған жоқсың ба? Ё-моё, қазір опасно болды. Так, міне, өлтіріп тастаймыз оны. Ойбай, қазір опасно болды, слишком опасно болды, достар. Это прям бір слишком опасно болды. О, достар, біз бірінші орындамыз, иә, достар. Ема, мына жақта мені кәдімгідей жеп жатыр ғой. Неге анау өлмей қалды, в смысле? Так, что-то забаговаться етіп қалды. Или баговаться, или забаговаться, білмеймін. Так, о, мынаны да өлтіріп тастадық, достар, прикиньте. Бізде сегіз килл уже. Так, сары көршіміз болып жүр. Жерін аламыз дедім, бірақ оны басқа біреу өлтіріп тастады. Өліп қалды. Біз қазірше бірінші орындамыз. Корольміз, достар. 10%, 10, 10 бүтін мыңнан 40, мыңнан 50, 51%. Эх, короче, 10% жер біздікі. Так, былай айналамыз. Так, былай айналамыз, былай айналамыз, былай айналамыз. От, 10 килл, достар. 10 килл. Иә. Так, жасыл екен. Мына жерде жүрген. Оны өлтіреміз. Е, достар, ё-моё. О, да ну, мынау мені өлтіріп тастай жаздады. Бірақ мен оны өлтіріп тастадым. Ахахаха, лол. Так. Ема, қазір опасно болды. Тағы 13 килл, достар. Так. Ё-моё. Так. Жүре береміз. Ема, мына жақта мені кәдімгідей жепті ғой, ё-моё. А ну-ка, кім мені жеді? Айтыңдар деп қойса. Так, тағы да сары біздің көршіміз. Былайынан гідір-бұдыр жерлерді толықтырып жүреміз. Өлтіріп тастадық. 14 килл, достар. Е. Так, былайынан жер алайық. Содан соң тағы былайынан қосып жіберейік. Көк слишком көп алды өзіне. Тағы да сары көп алып жатыр өзіне. Енді розовый, а, жоқ, розовый көп алмайды екен. Так. Охрана болып жүрміз. 16 килл, достар. За это лайк. Так, репост деп қойса. Ема. Чё? Достар, мен оны өлтірдім ғой. Вот это лол. Мен өліп қалдым. Ай, мына бір не реклама жыныма тиеді. Лол, достар, мен оны өлтірдім, бірақ өзім өліп қалдым. Вот это прикол. Так, достар, міне, видеоны аяқтан. Видеоны лайк басып, комментарий жазып кетейік. Ал сау болыңыздар, достар, көріскенше.